Эболаға қарсы екпені еріктілерге егудің алғашқы сынағы енді екі аптадан соң басталады. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы төрағасының көмекшісі Мари Поль Кини мәлімдеді. Қазір британиялық мамандар шығарған бұл препараттар Женеваға арнайы мұздатқыш контейнермен жеткізілген. Вакциналар Эбола гені енгізілген вирус пен шимпанзенің аденовирусы негізінде алыныпты. Сынаққа Женева мен Лозанна қаласындағы университеттік госпитальдің 250 еріктісі қатысады. Вакцинаның қауіпсіздік деңгейі және оны нақты қанша мөлшерде егуге болатыны желтоқсанның ортасында анықталады. Бірақ сол кездің өзінде екпені бүкіл әлем бойынша халыққа жаппай егу жүргізілмейді. Себебі препараттың жеткілікті мөлшерін тек келер жылдың орта шенінде ғана өндіріп үлгереді екен.